Адамның папиллома вирусы алғаш рет 1971 жылы анықталды. Адам папиллома вирусы 200-ге жуық түрді қамтитын тұқымдас вирустарға жатады. Кейбіреулері адам денсаулығына салыстырмалы түрде қауіпсіз, басқалары онкологиялық процестің дамуын белсендіре алады. Адам папиллома вирусы сыртқы жыныс мүшелерінің аурулары арасында ең көп таралған және агрессивті патология. Вирус көмей мен ауыз қуысының, тікшектің, вульваның және қынаптың жатыр мойынның қатерлі ісігінің дамуын қоздырады. Адам папиллома вирусы инфекциясы ұзақ уақыт бойы симптомсыз болып, ауыр зардаптарға әкелуі мүмкін. Жалпы терімен шырышты қабаттардың эпителиіне әсер ететін вирус болып табылады. Оның жалпы осы 14-ке жуық онкогенді түрі болады. Осы біздің қазіргі заманда көп таралған түрі ол 16 және 18-ші вирус түрі болып табылады. Адам папиллома вирусын жұқтырған кезде пайда болатын аурулар, жыныс сүйелдерінің пайда болуы, тыныс алу жолдарының папилломатозының дамуы, ісік процесінің дамуы мен жыныс мүшелерінің зақымдануы. Көптеген адамдар аурудың клиникалық көрінісінсіз патогенді тасымалдаушы бола алады. Адам папиллома вирусының адам өмірінде қайталанып жұқтыруы да мүмкін. Өйткені адам папиллома вирусы инфекциясынан айыққандардың барлығында вирусқа төзімділік қалыптаса бермейді. Көбінесе аурудың клиникалық белгілері ерте кезеңдерінде пайда болмайды. Әдетте алғашқы белгілері қоздыратын факторлардың әрекетінен кейін қайта пайда болады. Бұның негізі тіркелген зерттеулер бойынша 200-ге астам типтері бар, яғни түрлері бар 200-ден астам. Және соның ішінде ең қорқыныштысы, яғни жатыр мойынның рагына алып келетін типтері бар. Оған біз 16-ші, 18-ші типті жатқызамыз. Ол бізде 92% жағдайда жатыр мойынның обырына алып келеді, және де сирек жағдайда кездесетін 6-ші, 11-ші, 18-ші типтерді де айтуымызға болады. Соның алдын алу мақсатында қазір бізде Қазақстанда жаңа енгізілген бұйрық бойынша 11 жастағы қыз балаларға жаңағы адам папиллома вирусына қарсы екпені енгізіп отырмыз. Жаңа ол екпе бізде жаңағы болашақта адам папиллома вирусының асқынуларының алдын алу мақсатында қолданылып отыр. Сол бойынша ақпарат беріп жатырмыз. Дәрігер адам папиллома вирусы организмге енгенімен ешқандай айқын симптомы болмайтынын айтады. Бұл вирустың қауіпті тұсы да сол. Адам оның бар екеніне күдіктенбей өмір сүре береді. Вирусты ерте немесе уақытылы анықтау мүмкін емес. Дәл осы себептен оның алдын алу амалын ғана ойластыра аламыз. Жалпы осы адам папиллома вирусы контакт арқылы жұғады. Ол бізде мысалы қол алысқан кезде, бір-бірінің бетінен сүйіп амандасқан кезде, және де осы адам папиллома вирусы ылғалды жақсы көреді. О көбінесе көпшілік монша, сауналар жаңағы сол жерлерде, және де әжетханалар, бассейндер сол жерлерде көп кездеседі. Және де ең жиі таралатын түрі ол бізде жыныстық қарым-қатынас арқылы беріледі. Адам папиллома вирусы табиғатта кең таралған, адамнан адамға тұрмыстық және жыныстық қатынас арқылы таралады. Бұл аурулардың алдын алудың тиімді әдістерінің бірі адам папиллома вирусына қарсы вакцинация. Осы вирустың зақымдайтын жерлері көбінесе көмей, ауыз қуысы, және де қынап, вульва, жатыр мойны аймақтары болып табылады, тікшек жатқызылады. Осы аймақтарда вирус түрлі ауруларды тудырады. Сонымен қатар жаңағы бұл вирустың жұғу жолдарына келетін болсақ, ең негізгі жұғу жолдары ол жаңағы ең біріншісі ол жыныстық жол, әрине жыныстық жол, одан кейін вертикальды жол деп аталады. Яғни ол жаңағы адам папиллома вирусы бар әйел адам босанған уақытта нәрестеге беріледі. Одан кейінгі тұрмыстық байланыс деп аталады. Ол дегеніміз адам папиллома вирусы бар науқас спорт залға, немесе бассейнға, немесе жаңағы моншаларға барған уақытта басқа адамға жұқтыру қаупі бар. Адам папиллома вирусына қарсы вакциналар жатыр мойны обырының және басқа да қатерлі ісіктердің алдын алудың әлеуетті құралы. Сондықтан халықты ақпараттандыру деңгейін арттыру қажет.
Адам папилломавирусына қарсы екпе бізде 11 жасынан асқан қыз балаларға салынады және ол салынған кезде арнайы мекемелерде көбінесе қазір мектептегі медбикелер жұмыс жасалады. Мектептегі медбикелердің көмегімен соларда арнайы процедуралық кабинеттерде салынатын болады. Ол салынады бізде жаңағы иықта, бізде дельта тәрізді бұлшық ет бар, сол жерге енгізіледі. Және бұл вакцинация енгізілген кезде екі этапта енгізіледі. Яғни олар бірінші вакцинация салынғаннан кейін 6 ай аралықта күтеді, 6 ай өткеннен кейін екінші вакцинация салынады. Және осы вакцинациядан қорқудың қажеті жоқ деп айтқым келеді барлық ата-аналарға. Бұл өте қолайлы, себебі адам папиллома вирусымен кез келген жерде кездесуге болады және оны кез келген жерде жұқтыруға болады және бұл вирус өте қоршаған ортаға тұрақты болып келеді. Ол ылғалды жерлерді өте жақсы көреді. Мысалы, бассейндарда немесе моншаларда, общественный моншаларға барған кезде сол жақтан да жұқтыру қаупі бар. Және де оны жұқтырған адам ол симптоматикалық және симптомсыз болуы мүмкін. Егер симптомсыз болатын болса, ол адам тасымалдаушы болып табылады. Және екінші адам одан жаңағы жарақаттанған тері жабындылар арқылы, тұрмыстық заттарын қолдану арқылы оны жұқтырып алуы да мүмкін. Және оны көп жағдайда кездесетін жұқтыру жолы жыныстық қатынас арқылы болып табылады. Сондықтан да жаңағы жас өсіп келе жатқан жас өспірім қыздар, мысалы, көбінесе 18 жастан асқанда олар жыныстық жолмен жұқтырып алуы мүмкін. Ал оны жұқтырғаннан кейін ол жатыр мойнының рагына, яғни обырына алып келуі мүмкін. Соның алдын алу мақсатында осы екпені салдырған қолайлы деп ойлаймын. Вакцинация ата-аналардың жазбаша рұқсатымен ғана жүргізіледі. Еліміз бойынша күзде 175 мыңнан астам қыз баланы вакциналау жоспарланып отыр. Вакцинаның тиімді екеніне Австралия дәлел. Бұл ел алғашқылардың бірі болып 2007 жылы адам папиллома вирусына қарсы вакцинациялауды қолға алды. Соның арқасында елдегі жатыр мойны қатерлі ісігімен ауыратындар саны 50%-ға дейін төмендеген. Жалпы приказ бойынша қараған кезде жалпы бүкіл вакциналарға қарсы көрсеткіш ол жинағы иммунодефицитное состояние, яғни қандай да бір цитостатиктар қабылдайтын болса, онкологиялық қандай да бір опухоль образованиялар болса, сондай жағдайларда ол және адамның өзінің қандай да бір вакцинаның құрамында компоненттерге жоғарғы сезімталдық, яғни аллергиялық реакциясы болған жағдайда ол қарсы көрсетілім болып табылады. Ал жалпы былай оған ешқандай қарсы көрсеткіштер жоқ. Және вакцинаны салғаннан кейін оның реакциялар болуы мүмкін, және жергілікті реакция деп атаймыз. Инъекция салған жердің қызаруы болуы мүмкін, және температураның бірінші екінші күндері ыстықтың көтерілуі, яғни субфебрильді 37-38 градус аралығында көтерілуі мүмкін, дене қызуы. Жалпы одан қатты қорқудың қажеті жоқ. Елімізде 2024 жылы адам папиллома вирусына қарсы жасөспірім қыздарды вакцинациялау бағдарламасы іске қосылады. Бұл жолы вакцина 12-14 жастағы емес, 11 жастағы қыздарға салынады деп жоспарланып отыр. Қазақстан Республикасында 2024 жылы 42 айынан бастап салынады 11-14 жас аралығындағы қыздарға. Денсаулық сақтау ұйымының күнтізбесіне 11 жастан бастап енгізілді. Міндетті түрде ата-анасының келісімімен, врачтың қарауымен, дәрігердің қарауымен жасалынады. Жасалынғаннан кейін, медбике салғаннан кейін жарты сағат сыртта күтеді. Күткеннен кейін қайтадан медбикеге кіріп, көрсетіп, ешқандай реакция болмаса үйіне қайтарылады. 2023 жылы 29 қарашада Астана қаласында дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы өкілеттілігі мен Еуропалық одақ делегациясының қолдауымен Қазақстанда адам папилломасы вирусына қарсы вакцинациялауды енгізудің ұлттық жоспарын іске қосу бойынша Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігінің республикалық кеңесі өтті. Конференциядағы өзекті мәселе адам папиллома вирусына қарсы шараны қолға алу. Жалпы эпидемиолог ретінде айта кететін болсам, адам папиллома вирусына байланысты 2013 жылы жаңағы қараша айында Астана қаласында үлкен медицина қызметкерлерінің арасында конференция болған. Жалпы облыстың төңірегінде, біздің облысымыздың төңірегінде 5 медицина қызметкерлері барып қатысты конференцияға. Оның ішінде 4 қызметкер денсаулық сақтау басқармасының құрамына болатын болса, 1 қызметкер санитарлық эпидемиологиялық қадағалау департамент маманы болатын. Жалпы 5 медицина қызметкері оқыған жалпы облыс төңірегінде медицина қызметкерлерінің арасында семинар оқу ағарту жұмыстарын жүргізді. Оның ішінде облыстық аурухананың конференциясында жаңағы қаланың медицина қызметкерлерінде офлайн түрінде болатын болса, сонымен қатар жаңағы әрбір жаңағы аудандардың медициналық ұйымдарының медицина қызметкерлеріне жаңағы выездік түрде жаңағы мониторлық топ шығып, ол кісілер
медицина қызметкерлерін осы адам папиллома вирусына қарсы тақырыпта жаңа оқытқан болатын. Әйел организмінде вирустың бар жоғын анықтау үшін тұрақты түрде скринингтен өтіп тұру керек. Елімізде 30-70 жас аралығындағы әйелдерге 4 жыл сайын жатыр мойыны қатерлі ісігін анықтауға арналған скрининг өткізіледі. Ол үшін тіркелген емханаңызға бару керек. Дәрігер жатыр мойыннан жұғынды алып, оны зертханаға жібереді. Бұл бар жоғы 5 минутта әрі ауыртпай жасалатын процедура. Нәтижесі бірнеше аптадан кейін дайын болады, дейді дәрігер. Ауру түрінің көрінісі бар. Оның жаңағы адам осы адам папиллома вирусын жұқтырған уақытта негізі адам оны байқамай өте көптеген жылдар бойы клиникасы көрінбей жүре беруі мүмкін. Сөйтіп асқыну сатысына келген уақытта сол кезде бірақ байқалып жатады. Енді оның көріністері көбінесе жаңағы мен басында атап өткендей жаңағы жоғарғы төменгі қауіпті көріністері бар деп екіге бөлуге болады. Яғни ол адам папиллома вирусының штамдарына байланысты. Бізде ең жоғарғы онкологиялық қауіпті штамдарға бізге жатқызылады 16, 18 және де 31, 33 штамдар жатқызылады. Ал төменгіге оларға 6, 11, 40 Адам папиллома вирусының штамдары неше түрлі сүйелдер түрінде терінің және шырышты қабаттардың әр түрлі зақымдануын тудыруы мүмкін. Сондай-ақ инфекция нәтижесінде дамитын жалпақ және сүйрік сүйелдері терінің әр түрлі жерлерінде, анагенитальды аймақта, ауыз қуысында, бронхтарда және жоғарғы тыныс жолдарында, тікішекте және тағы басқа аумақтарда пайда болады. Осы вирустың кейбір штамдары қатерлі ісік ауруын тудырады. Сондықтан биыл аурудың алдын алу үшін Қазақстанда иммунизациялаудың ұлттық бағдарламасына жатыр мойны обырын тудыратын адам папилломасы вирусына қарсы вакцина енгізіледі. Қазіргі күнде Қазақстанның өзінде жылына орташа есеппен 600-дей әйел жаңағы осы вирустың тарапына зардап шегеді. Оған әкеліп соғатын біз неге адам папиллома вирусын өзекті мәселе ретінде қарастырамыз? Себебі ол жатыр мойны ісігіне әкелетін ең бірінші себептердің бірі болып табылады. Сондықтан дәрігер ретінде, отбасылық дәрігер ретінде ең бірінші айтарым ол алдын алу шаралары әрине. Алдын алу шаралары егер дұрыс жасалатын болса, қатерлі ісіктің де жаңағы көрсеткіштері азайып, өмір сүру сапасы да жаңағы жоғарылайды. Сондықтан ең бірінші ол әрине салауатты өмір салтын ұстану, дұрыс тамақтану, спортпен шұғылдану ең основной негізгі шаралар болып табылады. Екінші ол жаңағы біз айтамыз скрининг дейміз, немесе профилактикалық тексерістен өту деп айтамыз. Әйел адамдарға 30 жастан кейін әрбір 2 жыл сайын пап-тест немесе папа-николау тесті деп айтамыз. Соны міндетті түрде өтіп отыру керек. Ол тест бойынша жаңағы адам папиллома вирусының бар жоғын жаңағы анықтайтын тест болып табылады. Жатыр мойны қатерлі ісігі жатыр мойынның эпителиінде пайда болады. Бұл еліміздегі әйелдер арасында сүт безі қатерлі ісігінен кейін ең көп таралған онкология ауруы болып есептеледі. 2020 жылы дүниежүзінде шамамен 604 мың науқастың жатыр мойны қатерлі ісігі болса, оның 342 мыңы ауру салдарынан қайтыс болған. Ал Қазақстанда тек 2013 жылдан бері жатыр мойны ісігінен 4359 әйел қайтыс болған. Адам папиллома вирусы 200-ден астам түрлері бар. Оның ең жиі ішінде 14 түрі обыры, жатыр мойын обырын алып келеді. Және жатыр мойын обыры ауруы әйелдерде бірінші, екінші орында тұрады осы патология бойынша. Және бүкіл әлем бойынша осы аурумен 600-ден астам әйел өмірден өтеді, көз жұмады осы патология бойынша. Сол себепті қазір алдын алу профилактикасы жүргізіліп жатыр. Осы вакцинация ұйымдастырылып жатыр. Егер осы вакцинация салынған жағдайда 72% осы рак шейки маткин алдын аламыз деген жоспарланып отыр мәселе. Жатыр мойын обыры әйелдерде көбінде 45 пен 65 жас аралығында өте жиі кездеседі. Бірақ қазіргі соңғы жылдары бұл ауру жасарып келе жатыр. Жасырақ әйелдерде де көбе кездесіп жатыр. Адам папиллома вирусының сыртқы көріністері бар. Оның туындауы көптеген дерттің өршуіне сеп. Бұл кандиломалар жаңағы сыртқы көріністері гүл тәріздес өсіп шығып, жаңағы көбінесе терінің барлық түрлерінде кездесе береді.
сонымен қатар ең жиі кездесетіні жыныс жолдарында және де шырышты бөліктерде кездеседі науқастың. Одан кейін келесі ол тегіс кандиломалар деп аталады. Яғни олар құрамы өте ерекше, оның онкологиялық жаңағы потенциалы өте жоғары болып келеді және де оның кездесетін жолдары көбінесе тоже жыныс мүшелері, әйел адамның және де ер адамдардың уретр жыныс мүшелері сол жерлерде өте жиі кездесе және де қауіптірек болып табылады. Келесі көрінісі ол жаңағы дисплазия деп аталады, тіндердің құрылымының өзгеруі, яғни бұл уже жаңағы қатерлі ісік деп санай беруге болады. Арғыра қатерлісіктің дамуына бірден бір себепші болып табылады. Вакцинаның бірінші дозасы 11 жастағы қыздарға 2024 жылғы 42 айында жеткізіледі. Адам папиллома вирусына қарсы вакцинаны енгізу жатыр мойынның қатерлі ісігінен қорғайды. Жас өспірім қыздарды жоспарлы вакцинациялау алдағы уақытта жыл сайын аурудың 1800 жағдайының және болашақта жатыр мойны қатерлі ісігінен өлім жітімділіктің шамамен 600 жағдайының алдын алуға мүмкіндік береді. Жалпы бүгінгі таңда бізде жоспар бекітіліп, бас санитарлық бас дәрігермен бекітілген болатын. Сонымен қатар өзіміздің жаңағы 11 жаста екпеге жататын 11 жастағы қыз балалардың тізімі жасалды. Тізім жаңағы арнайы мамандармен бекітілді. Бұл жерде бас дәрігерімізбен, сонымен қатар өзіміздің қалалық санитарлық эпидемиологиялық қадағалау басқармасының бас дәрігерімен бекітілген болатын. Жалпы таңда ана мен бала орталығы бойынша 11 жастағы қыз балалардың саны екпеге жататын 537, оның толығын жаңағы екпемен қамтамасыз етеді деген ойдамыз. Бүгінгі таңда Шығыс Қазақстан облыстық денсаулық сақтау басқармасының облыстық қоймасына адам папиллома вирусына қарсы екпе келіп түскен жоқ. Осы тамыз айының соңына дейін және келуі жоспарлануда. Жалпы екпе болжаммен 42 айынан бастап басталады. Вакцина 4 валентті, 4 жоғары онкогенді типке қарсы вакцинамен жүргізіледі. Қауіпсіз вакциналардың қатарына жатады. Ешқандай ауру шақырмайтын тиімді және қауіпсіз вакциналардың қатарына жатады. Қыздарды қазіргі күнде 11 жастан 11 жас 11 айға дейінгі аралықта 2 ретті жаңағы Гардасил вакцинасымен екпе егу болып табылады. Бұл өте жаңағы жақсы шешім деп ойлаймыз, себебі 11 жастағы қыздар жасөспірім шақта алдын алу шаралары болашақта әйел адамдардың арасында жаңағы қатерлі ісігінің болмауына әкеліп соғады. Сондықтан дәрігер ретінде әрине біздің жалпы отбасылық дәрігерлердің негізгі қызметі сол алдын алу шараларын ең бірінші қолға алу болып табылғандықтан соған негіз қойсақ деп ойлаймыз. Адамның папиллома вирусы сырт көзге білініп тұрса, оның диагностикасы қарапайым. Ең бастысы косметологтарға емес, дерматологтарға барған жөн. Ал папилломалар қатерлі ісікке айналады деген күдік болса, дәрігерлерге қосымша зерттеу қажет. Ондайда қорытынды диагноз гистологиялық тексеруден соң ғана белгілі болады. Дегенмен жекеменшік клиникаларда гистологиялық тексерулер арқылы көбінесе қалтасы көтермейтін азаматтар бұл қосымша тексерістен бас тартып жатады. Әйелдерде де ер азаматтарда да папиллома вирусы тік ішектің ауыз қуысының көмейдің қатерлі ісіктерінің пайда болуына ықпал етуі мүмкін. Дәрігерлердің айтуынша дененің әр бөлігіндегі мең басында қатерсіз болғанымен өсе келе ол қатерлі ісікке айналу ықтимал. Сондықтан үлкен көлемді өсінділерді алғызып алса да адам жылына бір рет диагностикаға барып дерматоскопиядан өтіп тұруы керек. Зерттеу мәселелеріне келгенде осы 10 әйелдің 8-інен 25 жасқа дейін 10 әйелдің 8-інде вирус адам папилломасы вирусымен ауыратыны белгілі болған. Вирус папиллома человека ол кездеседі барлық уақытта. Ол тек уақыт келе жаңағы онкологияға, обырға айналып кетуі мүмкіндігі бар. Сол себептен барлығы емес, 200 түрлі не болса, вирустың түрі болса, оның 14-ті ғана жаңа онкологияны шақырады. Сол себептен осы вакцинация ойластырылып жатыр. Ол вакцинация осы ненің түріне қарай, вирустың түріне қарай 16-шы, 18-шы және 11-шы, 10-шы түріне арнайы салынады. Дәрігерлердің айтуынша, адам папилломасы вирусын жұқтыру көп жағдайда 16-20 жастағы бойжеткендерде кездеседі екен.
Сондықтан ел мамандары аталған ауруды жұқтыру жағдайларының жоғары көрсеткіштері жасөспірім қыздарға адам папилломасы вирусына қарсы ерікті түрде екпе жасауды қажет деп тапты.